Семейдегі Абай атындағы сазды драмалық театрына 80 жыл. Осы тойға өңірдің барша зиялы қауымы жиналды. Мереке аясында театр ұжымына жеңіл автокөлік тарту етілді. Әртістер марапатталды. Қазақстандағы іргелі театрдардың бірі саналатын қарашаңырақ ресми түрде 1934 жылы құрылған. Зиялы қауым өкілдерінің айтуынша, театр тарихы одан әріден, яғни Мұхтар Әуезовтің ес аймақ үйірмесін құрған кезден бастау алады. Бүгінде театрда ұрпақтар сабақтастығы жолға қойылған. Айталық, Қазақстан Республикасының халық әртісі Күләш Сәкеева жасы 95-ке келсе де өнер ұжымымен тығыз қарым-қатынасты. Әрі театрда жұмыс істейтін жастардың да саны артқан. Жалпы осы 3 жыл қатарында біздің театрымыз жыл сайын пәтер алып отыр. Биылғы жылда міне тағы бір пәтер алса, келесі жылға да тағы да бізге айтып отыр, келесі жыл тағы да сіздерге үймен қамтамасыз етеміз деп. Сонымен қоса біздің театрымызға жаңадан оқу бітіріп келген өзіміздің Мұқан Төлебаев атындағы музыкалық колледжден бір топ ұлдарымыз, қыздарымыз келіп біздің театрымыздың әртістер қатарына қосылып отыр. Бұл да біз үшін үлкен жаңалық.